Журнал бойынша. Мақсутов. Осында. Еспанова. Осында. Я осында директорымды тұрсандаршы. Ха, салматсы ба. Салматсы ба. Отырамыз. Бәрі дайын ба? Бәрі дайын. Оқушылар сұрақтарға дайын. Комиссияны кіргізе берсеңіз болады. Комиссия столовый дайын. Алып келе берейін ба? Алып келе беріңіз. Ас болсын. А, ой, кіргіздер. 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 Комиссия, мынау біздің ең мықты, ең мықты сырымыз. Кәнекей? Оқушылар не деп айту керек? Саламатсыз ба, комиссия! Келгендеріңізге қуаныштымыз! Ой, рахмет! Мен келе берейін. Сіздер болуыңыздар? Мен келе берейін. Жақсы? Жақсы? Оқушылар, құрметті мұғалім, бізге мән бермеңіздер, біз артта отыра береміз. Жоқ деп ойланыңыздар, сабақтарыңыз өте беріңіздер. Біздің мектеп ең жақсы, біздің мектеп керемет. Бәрінен де жақсы мектеп. Көріп тұрсыздар, оқушылар өте қуанышты, сұрақтарға дайын. Тексеріп көрейік, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кім айтады? 1492 жылы бірінші экспедицияны Христофор Колумб жасады. Сапаров ерте, Ахметов. Бүгінгі сабақтың тақырыбы Қазақ хандығы. Дұрыс, қай жылы құрылды? 1492 жылы бірінші экспедицияны Христофор Колумб жасаған. Тағы да ерте, Сапаров, Ахметов. 1456 жылы Қазақ хандығы құрылды. Жарайды, ал енді, Сапаров, Христофор Колумбтың бірінші экспедициясы қай жылы болды? Ұмытқалдым. Жарайды, Ахметов. 1492 жылы. А, есіме түсті. 1492 жылы бірінші экспедицияны Христофор Колумб жасады. Кешігіп қалдым, Сапаров, бұл жолы. Еспанова, қайда? Еспанова, Қазақ хандығы Ресейге қашан қосылды? Апай, бұл менің сұрағым емес қой. Қандық сұрағы? Әлбекованың сұрағы? Ол жоқ, сен жоқ бересің, мен саған көмектесем. Соны мен Еспанова қайталайым. Қазақ хандығы Ресейге қашан қосылды? 1000. Не, 1000. Жо. Неше де дейсің? 17. Дұрыс, ал екінші жартысы менше, менше. 52. Мен сонша кәр емеспін ғой, сәл. Неге ұқсайсыз? Еспанова, екі алғын кеп тұрма дейін. 44. 44, одан да төмен. 25 болғым келіп еді, бірақ одан кішкене жоғары. 31. Барлығы бірге. 48. Жоқ, құрылған жылын айтам. 1731. Дұрыс, Еспанова. Бес саған, Еспанова. Так, Мақсұтов. Жүз жылдық соғыс қашан болды? Жүз жылдық соғыс... 1492 жылы бірінші экспедицияны қырсыз. Сапаров, айтпай отыр. Оның үстіне дұрыс емес, айтпай отыр. Мақсұтов өз айтады, Мақсұтов. Негізінде 100 жылдық соғыс, 116 жыл соғыс, 116 жыл жалғасты. Оның Эдердянский соғыс 1337 және 1360 жыл, ал Каролин соғысы 1369-1396 жылы, Ланкастер соғысы 1915 және 1928 жылы, соңғы кездер 1928 және 1428 және 1423 жылы жалғастырды. Керемет, бес. Міне, тамаша жауап. Кешіріңіз, бөлейін, е? Балаларының бәрі жақсы дайындалып кепті, бәрі керемет. Енді сұрақты бізде қойсақ бола ма? Сұрақ қойық бізде. Әрине қойыңыз, балдар барлығына жауап береді. Жаңа қарап отырмын, Мақсұт көп біледі екен. Мақсұттан сұрасақ кән, Мақсұт тұра қойыңыз. Бірінші сұрағым, Жәнібек Сұлтанының баласының аты кім? Қасымхан. Ой, керемет, жақсы. Енді кіші жүз хандығын басқарған кім? Әбіл Қайыр хан. А? Әбіл Қайыр хан. Әбіл Қайыр хан. Ой, жақсы. Білімдеген е, балалар, жақсы. Енді Қазақ хандығының бірінші басқарушысын, енді осын білетін жерсіздер, е? Оны барлық оқушы білу керек. Керек? Ой, жарайсың, жақсы, отырағын. Барлығы керемет көріп тұрғандарыңыздай. 1462 жыл, жоңғарлар,
Тарбуз, Каганат, Казах, Андра. Мен просто сразу барлығын айттым да, кете берсем бола ма? Қапарыз. Уаттар. Көріп тұрғандарыңыздай оқушылардың білімі тасып бара жатыр. Жақсы, керемет екен. Барлығы керемет екен. Ал жақсы оқушылар, сау болыңыздар. Барлығы жақсы. Рахмет сіздерге. Біз басқа класстарда барып тексеріп келеге. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Бүгін кетпейтін шығар деп ойлап едім. Негізінде бәріңе екі қой керек сендердің. Неге? Неге? Ей, сен физика пәнінің мұғалімісің. Сен химия пәнінің мұғалімісің. Сендер бар ғой, оқушылардың орнына мұғалімдерді әдейі отырғызып, позор болмасын. Соның өзінде жауап бере алмай тұрсыңдар. Ой, енді өзің сұрағаннан кейін.